Biz namaz құлшылықтарының ішінде байқамастан көптеген қателіктерге жол береміз. Соларға тоқталатын болсақ, оның біріншісі өте жылдам оқу. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам өзінің мұбарак хадис шарифында келтіргендей, асығыстық ол шайтаннан, сабырлық ол рахманнан деді. Екіншісі намаз құлшылықтың ішінде артық қимылдар жасау. Абу Ханифа рахматуллахи алейхидің тәсір зарури кітабында келтіргендей, егер бір қимылды бір рукунның ішінде тұрып 3 реттен артық жасайтын болса, онда ол намаз бұзылады деп есептеледі. Үшіншісі ол имамнан бұрын әрекет жасау. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам мұбарак хадисінде, егер кімде-кім намазда сәждеден имамнан бұрын бас көтеретін болса, онда ол өзінің басының есекке айланып кетуінен қорықпай ма екен дейді. Төртіншісі ол сәждені дұрыс жасау. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам 7 мүшеменен сәжде жасау. Ол 2 алақан, маңдай, мұрын, 2 тізе және 2 аяқтың бастары. Бесіншісі аурет жерінің ашылуы. Аурет жерінің жауап болу намаздың шарттарынан екені белгілі. Алтыншысы қандай асығыс болған жағдайдың өзінде де намазды Аллаху акбар деген ифтитах такбирменен бастауымыз керек. Жетіншісі намазда жан-жаққа қарау. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам мұбарак хадисінде, егер бір пенде намаз оқып отырып екі жаққа жалтақтап қарайтын болса, Алла субхanahu ва тағала оған: "Ей құлым, менен де әдемі, менен де жақсы біреуге қарап жатсың ба?" деп айтады екен дейді. Сегізіншісі намазды кішіпейілдікпен оқу. Өйткені біз намаз құлшылығына кірген кезде Раббымыздың алдында тұрғанын сезініп, тауаддық сипатымен Раббысының алдында төменшіктеп өзінің құл екенін білдіріп, кішіпейілдікпен құлшылықты өтеу.